Бозшакөл кен байыту комбинаты жылына 30 миллион тонна өнім өндіріп, биыл пайдалы қазбаларды игеру жұмыстарын 11% арттырады. Кәсіпорын жұмыс сапасын жақсарту үшін жаңа технологияларды қолданады. Жаңадан 6 бірдей ауыр жүк көліктерін сатып алды. Алдағы уақытта жұмыс қарқынын бұдан әрі ұлғайтуды жоспарлап отыр. Бозшакөл кен байыту комбинаты еліміздегі ірі кәсіпорындардың бірі. Мұнда мыс ашық әдіспен алынады. Жылдық қуаттылығы 30 миллион тоннаға жетті. Кәсіпорында 1900-ден астам адам жұмыс істейді. Оның 359-ы карьерде кен қазады. 26,5 миллион тонна кен өндіріледі. Ол дегеніміз бізде құрғақ тонна бар, және ылғалды тонна бар. Бұл 26,5 миллион дегеніміз, ол құрғақ тонна болып есептеледі. Күніне орта есеппен алғанда 85 мың тоннадай өндіреміз. Материалды, яғни кенді 1500 миллиметрден, біз оны орташа есеппен алғанда 150 миллиметрге дейін кішірейтіп, және де ары қарай диірмендерімізге қарай жібереміз. Және дайын концентрат шығады. Ол концентраттың құрамында 22% бізде мыс бар. Соңғы 2 жылда бұрғылау жұмыстары 70 мың метрге дейін жетті. Осы арқылы пайдалы қазбаларды игеру 11%-ға артқан. Мұндағы қор 40 жылға жетеді деп жобаланып отыр. Негізгі металл ретінде мыс өндіріледі, және қосымша алтын, күміс және молибден өндіріледі. 21-22 жылдардағы колонкалық бұрғылау кезінде осы кеніштің запасы 11%-ға артқан болатын. Кәсіпорын жұмыс сапасын арттыруға ерекше көңіл бөлген. Соның нәтижесінде кен орнына су жаңа 6 жүк тиеуші көлік сатып алынды. Бұған компания 19 миллион доллар жұмсаған. Ал техникалардың үздіксіз жұмыс істеуі үшін қызмет көрсету орталығы іске қосылды. Ерекшелігі ол жаңағы біздің жаңағы адамдар шығар енді осы бүкілі бәрі үйреніп, жаңағы өзімізде уже бір техниканы жинай аламыз да, өзіміз құрастыра аламыз да, жаңағы бүкіл ремонттарын осы Тау-кенде істей аламыз. Кеніште 74 техника жұмыс істейді. Оның 34-ті жүк тиеуге арналған көліктер. Олар кен орнынан шыққан шикізатты диірменге тасиды. Осы арқылы кен байытылып, өнім ретінде шығарылады. Өзгеріс Қонар, Арман Екова, Басанат Таймс, Павлодар облысынан.